Халықаралық балалар күніне орай Қазақмыс корпорациясы ерекше күтімді қажет ететін жасөспірімдерді асырап отырған 35 отбасыға пәтер кілтін табыстады. Құрметке лайық шара Қарағанды, Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев қалаларында өтті. Толығырақ Айман Сағатайдың бейне материалында. Жылдар бойы баспана армандап жүрген Қазақпыс компаниясының қызметкерлері бүгін мақсаттарына жетті. Жыл басынан бері ойластырылған корпорация басшыларының жобасы жүзеге асты. Бұл үшін 1 миллиард теңге қарастырылыпты. Комиссияның шешімімен 35 пәтер сатып алынды. Оларды біз баспанаға мұқтаж жандарға, оның ішінде мүгедек бала асырап отырған отбасыларға беруді құп деп санадық. Одан бөлек жыл соңына дейін тағы 50 үйдің кілтін қызметкерлерге табыстаймыз деген жоспарымыз бар. Осы қуанышты сәтті ұзақ күткендердің арасында Еділ Нұрманат та бар. Еділ 11 жылдан бері Қазақмыс корпорациясында талмай еңбек етіп келеді. Бүгінде ол 3 баланың әкесі. Еділ Нұрманат. Қазақмыс корпорациясына көптен-көп рахмет. Үй беріп жағдайымыз жасап атқанына ерекше алғыс айтамыз. Көп рахмет. Ал көп балалы отбасы атанған Бахай жанұясына Қазақмыс компаниясы 4 бөлмелі пәтердің кілтін табыстады. Семья отбасыларына денсаулық, бақытты болыңдар осы үйде. Жұмысың жемісті болып, алда жүре бер. Отағасы Азаматтың тұңғышы қан диабетіне шалдыққан, сондықтан жалдамалы пәтер жағалау қиынға соққан. Енді ол артта қалды. Алғашында сенімсіздік танытқан отбасының қуанышында шек жоқ. Мен сенбедім, мен пока кілт тауып үйге кірмейінше мен түнімен даже сенбедім. Қазір ғана сеніп тұр, менді түсінеміз екен. Рахмет. Балаларымыз осы дейінді бақытты өмір сүріп, шүкір енді Аллаға. Өте қатты қуандым. Біздің сөйлеген кішкентай қызым сөйлеп кетті ғой, папа анамнан спасибо дейді. Бәрі қуанып отыр. Комнаталарын өздері таңдап алған. Біз қызым комнатасыр, ұлым комнатасыр. Сонымен қатар компания басшылығы қызмет барысында қаза тапқан кеншілердің бала шағасында назардан тыс қалдырмады. Оларға да мереке күніне орай арнайы сыйлықтар табыстады. Айман Сағатай, Дмитрий Обыр, Академикен Бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.